Қазіргі заман ашықтық пен жан-жақтылықты талап етеді. Сондықтан өмірден өз жолын табуға, беделді кәсіп иесі болуға, өзіне және өзінің отбасына жақсы көңіл-күй, жарқын болашақ сыйлауға тырысқан адамдар үшін шет тілін білу қажеттілігі туып отыр. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқан өзінің рухани жаңғыру жолдамасында атап көрсеткендей, қазіргі таңда тек жеке адам ғана емес, тұтас халықтың өзі бәсекелік қабілетін арттырғанда ғана табысқа жетуге мүмкіндік алады. Сондықтан компьютерлік сауаттылық, шет тілдерін білу, мәдени ашықтық сияқты факторлар әркімнің алға басуына сөзсіз қажетті алғы шарттардың санатында болуы қажет. Оқушының жан-жақты дамуына бағыт-бағдар беруші бірден бір тұлға ол мұғалім. Бүгінгі заманның педагогикалық психологиялық зерттеулерінің анықтауы бойынша мектептің қай кезеңінде болмасын оқытуда психологиялық жағдайдың рөлі маңызды орын алады. Мен өзімнің зерттеу жұмысымды номер 67-ші мектеп-гимназияның 4-ші сыныбымен өткіздім. Және білім алушылардың темперамент ерекшеліктеріне байланысты оқытып, олармен сабақ жүргіздім. Бірінші кезеңде мен Айзенктің темпераментті анықтау тестін жүргіздім. Бұл әдістеме сыныптағы өзара қатынасты анықтау мақсатында жүргізілген болатын. Және мұнда көріп тұрғанымыздай 45% зерттеушілердің эксверсияға жақындығын айқындайды. Яғни бұл типтегі адамдардың ішкі жан дүниесі құндылықтарға толы, ортамен жағымды қарым-қатынас орната білетін белсенді адамдар. Айзенктің анықтамасына орай қолдағы алынған нәтижелерге сүйене отырып, әр оқушының қай типке жататынын анықтадым. Мысалы, холерик типіне 4 оқушы, сангвиник типіне 3 оқушы, флегматик типіне 3 оқушы және меланхолик типіне 1 оқушы жататындығын білдім. Менің зерттеу жұмысымның өзектілігі де сонда. Соңғы уақытта дамыған қоғамда шет тілін үйренуге деген қызығушылықтың артуын байқауға болады. Бірақ зерттеулерге сенсек, біреулеріне шет тілін үйрену жеңіл болса, ал екінші адамға үйрену қиындық туғызып жатады. Сондықтан мұғалім оқыту процесінде білім алушылардың тілді игеруде туындап жатқан мәселелерді жеңуге психологиялық жағдай жасауы тиімді болатын сөзсіз. Көрнекті ғалым педагог Занковтың айтуынша, оқыту оқушының жалпы рухани дамуын қамтамасыз етуі қажет. Ал көрнекті психолог Выгодский жақсы оқыту баланың дамуын ілгерілететін, дамудың алдында жүретін оқыту деп тұжырымдайды. Оқыту ол мұғалім арқылы іске асатын процесс болғандықтан педагогтар мен ұстаздар қауымына үлкен жауапкершілік жүктеледі. Менің зерттеу жұмыстарымның нәтижесі бойынша келесі факторлар сабақтағы психологиялық атмосфераларға ықпал етті. Ол факторлар оқушылардың темпераменті, оқу материалын игерудегі оқушылардың жекелік ерекшеліктері, мұғалім мен оқушылардың ынтымақтастығы және оқытуды ұйымдастырудың формасы. Осы зерттеулерден кейін мен қай оқушының қандай типке жататынын білгендіктен әр типтің өзіне сәйкес тапсырмалар бердім. Меланхоликтерге тақырып негізінде диалог ұсындым. Бұл диалогта ережеге сәйкес түсіп қалған сөздерді қойып шықты. Ал холериктер болса, осы меланхоликтердің жасап шыққан жұмысын рөлдік ойын негізінде көрсетті. Флегматиктер меланхоликтер мен холериктердің жұмысы негізінде өз үлгісін жасады. Ал сангвиниктер болса, сабақ барысында әр оқушының жұмысын талдап, бағалаумен қатар жаттығуда қолданған ережелерді ашып берді. Және мен зерттеу барысында зерттеудің нәтижелеріне қарай оқушылардың білім деңгейіне қарап оқытуға қарағанда баланың темперамент ерекшеліктеріне байланысты ерекшелігін ескерген жөн екенін айқын көрдім. Одан кейін мен Фитбердің ұжымдағы психологиялық жағдайды бағалау әдістемесі бойынша оқушылардан тағы тест алдым. Осы тест арқылы мен топтағы көп оқушылардың топта өзін еркін жақсы сезінетіндігін білдім, байқадым. Яғни топта 11 оқушы болса, соның 9-ы өзін жақсы сезінеді. Ал мұнда 40 ұпайдан көп алып тұрған 3 оқушы, олардың психологиялық жағдайлары орташа. Мұнда тек бір ғана оқушы 70-тен асып үлкен ұпайды алып тұр. Ол оқушының ішінде кішкене бір проблемалары бар. Және бұл әдістің көмегімен мен оқушының ұжымға деген көзқарасын және ұжымның жалпы ішкі психологиялық жағдайын анықтай алдым.
Қорытындылай келе өз ойымды түйіндейтін болсам, шет тілін оқытуда ең бастысы ұжымда қолайлы психологиялық жағдай құру, және бұны естен шығармау керек. Мұғалім оқушылардың темпераменттерін анықтап, тәрбиелеуді оларға сапалы білім беру ісімен байланыстыратын болса, онда еліміздің алға қойған бәсекеге сай, жан-жақты әрі сенімді шығармашыл тұлғаны тәрбиелеу мәселесі өз шешімін табады деген сенімдемін.